Особенно хочу отметить те мероприятия, которые касаются молодое поколение. Нам нужно сейчас воспитать их таким образом, чтобы они стали настоящими патриотами своей родины, своей страны. Жоғары айтылған шараларға жастардың барлық санаты қамтылды ма? Әлде тек қала жастары менен студенттермен шектеліп қалдыңыздар ма? Извините, пожалуйста, можете задать этот вопрос на русском языке? Я вас не понял. Жоқ, мен сұрақты мемлекеттік тілде қоямын және оған жауапты да қазақ тілінде алғым келеді. Вы задайте свой вопрос на нормальном языке, и только тогда вы получите свой желаемый ответ. Сонда сіз айтқандай, қазақ тілі нормальный тілге жатпайды ма? Өзіңіз қазақ бола тұра, неге қазақша сөйлемейсіз? Ана тіліңізге деген құрметіңіз осындай болғанда, басқалар мемлекеттік тілде неге сөйлеу керек? Қазаққа керек болмаған тілдің басқа ұлтқа керегі қанша? Сөйте тұра, жастарға патриоттық рухта тәрбиелеу туралы сөз айтасыз. Уважаемые журналисты, объясните, пожалуйста, своим коллегам, что я говорю на понятном всем языке. Итак, дорогие друзья, мы. Сіз ананың сүтімен, әкенің қанымен берілетін ана тіліңізді ұмытқаныңыз үшін арыңыздың алдында жауап бере аласыз ба? Егер де еліміздің болашағын ойлағыңыз келсе, қазірден бастап қазақ тілін қолға алып үйренгеніңіз жөн болар. Ана тілін ұмытқан адам өз халқының өткенінен де, болашағынан да қол үзеді.